Бастау бизнес бұл мұндаған жаңа бизнесменлерін нөлден пайда болу үшін жағдай жасауға мүмкіндік беретін тендесі жоба. Сарсу ауданы Жаңатас қаласында да бағдарлама арқылы 6% лизингке техникалық құрал-жабдықтар несие алып жеке кәсіптерін ашқан тұрғындар қатар артты. Толығырақ ауданға атбасын бұрған арна тілшісі тарқатады. Бағдарлама аясында болашақ кәсіпкерлер бизнес негіздері және бастапқы капитал бойынша білім алады. Жобаның қатысушысы Нұрсәуле Саруар да қазір жеке кәсібін айналдырып, өзінің ризашылығын білдіріп отыр. Мен басында жұмыссыз едім. Содан кейін өзімнің жолдасым врач-стоматолог, біз отбасымызбен ақылдаса келе, Атамекен кәсіпкерлер палатасына барып, бизнес бастау курсын оқып, 6%-лық несие алдық. 4 миллион теңге алып, осы тіс емханасын аштық. Қазіргі таңда екі адамды жұмыспен қамтып отырмын. Алдағы уақытта осы несиені жауап болған соң, тіс емханасын кеңейту жоспарда бар. Атамекен кәсіпкерлер палатасына алғысым шексіз. Бұл өршіл жобаны Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жүзеге асырады. Жобаның басты мақсаты жұмыссыздар санын азайтып, өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың қатарын көбейту. Игі шараның шарапатын көргендердің бірі Айнұр Есентаева. Сүйіктісін кәсіпке айналдырып, нәсібін тауып отқан нәзік жан. Бастау бизнесте барып оқыдым. Оқығаннан кейін сол жылы грант алдым ғой. 2018-де оқыдым, сосын 2019-де грант алдым. Грант алған екен машинкалар алдым. Сонымен тірлік бастадым, осы жерден аштым. Жұмыс жасап жатырмын қазір таңда. Қыздардың жасауын қабылдаймын, заказ қабылдап істеп жатырмын. Жалақылары қанша? Айына 60-70 мың алады. Атамекенге рахметімді айтамын, алғысым шексіз. Сол кісілерді әйтеуір қолдауымен осындай дәрежеге жеттім деп ойлаймын, өйткені маған көп қолдау көрсетті. Жаңағы несиеге де көмектесті, жаңағы грант алуыма да көмектесті. Айта кету керек, бұл шара мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес іске асырылып жатыр. Жоба арқылы кәсіптерін айналдырған тұрғындар саны жыл санап артып келеді. Тахмина Талибжанова, Ислам Құдиярбек, Ерболат Шакаш, 77 News.